жүректі жараладың кенеттен қайтайын көк көректі істіңа қалғанда бір мен үшін жарыла кереме сезім беріп мағанда сен менің тереңіме жеттіңа байқатпай ақырын қарап шығып сен көргенің оңашты. Қалайсың? Шаруан болмасын. Ал, Дина, мені құтықтасаң болады. Енді мен де сенің бастығыңмын. А мен жұмыстан кетем. Өкінішке орай шыға алмайсың. Келісім шартқа қол қойғансың. Егер де жұмыстан шығатын болсаң, үлкен соммада айыппұл төлейсің. Иә, иә. Солай емес пе? Не керек саған менен? Диночка. Өзіңде жақсы білесің. Мен сені сүйем. Менімен бірге болуға келіссең, бүгін-ақ, дәл қазір, бәрін тастап, Нұрсұлтанға оралайды. Марат, бүгінгі істеген әрекетіңнен кейін, тіпті армандама. Дина, қырсыққаныңды қойып, маған бір титтей мүмкіндік берсең, бәрібір жұмыстан кете алмайтынды өзімді ақ білесің. Қай, тұр! Оу! Сені мұнша қорқақты ойламаппын. Бір нәрсе болса, кәдімгідей қаша жөнелесің. Дина. Диночка. Осы сен жындансаң, өте. Сені қайда мен шаршадым, Марат. Қадырымды түсірмей, ұятың барда заттарымды жинада кете сал. Мен кете алмайым. Пардон ма. Біле білсең, Шымлаевқа көп қаржы салдым. Қаржыны қайтар. Дина, бұл баланың ойыншығы емес. Махаббат басқа, бизнес басқа. Мен бұл компанияға сен үшін емес. Болашақтағы табысын көргендіктен келдім. Сондықтан сен де қырсыққаныңды қойып, бірге болсақ, болмасақ та, екеуміз бірігіп жұмыс дегеніміз дұрыс. Сильтуфле? Не? Сильтуфле? Не? Французша өтінемін деген сөз. Абылай, не істеп жүрсің мұнда?
жаңа аяғасынан сен кетіп қалғаның кейін телефон шалсам телефоның көтер. Көтермейсік. Сен мұнда не істеп жүрсін? Марат Мырза, келгеніңізге алғыс. Менде бәрі жақсы. Ойындамай жүре берсеңіз болады. Иә. Ойындамай жүре беріз, мен қорқып қоямын. Сілтофле. Сілтофле. Паудануыма абылай. Не деді? Қай жерің флө дейді? Қалай болды? Сыртқа шыққанымыз дұрыс болды. Іште ауа жетіспей кетті. Иә. Мен таза ауа, жанға дауа дегендей. Абылай. Біздің жаңа инвестор. Менің бұрынғы жігітім. Қош. Өлә. Енді? Мен жұмыстан кететін шығармын. Неге? Өткен мен Маратпен бір жерде жұмыс істей алмаймын. Дина, неге сенің кетуің керек? Мына жоба сенікі емес пе? Бастағаннан кейін, аяғына дейін жеткізгенің дұрыс. Оның үстіне осындай қиын сәттерде өзіңнің нағыз маман екеніңді дәлелдейтін бір жақсы мүмкіндік сияқты менің ойымша. Мен де сенің кеткеніңді қаламаймын. Қойыңызшы, Абылай Мырза. Кім екен мені басында жақтырмай жүрген, а? Кім екен? Қараңғы бөлмеге қамап. Қош. Қалан аралауға шықпай. Ах, оң болған, сөйтті ма не? Айтпақшы ана жерде, Дина ханым, сіз өмірі жеп көрмеген. Чоткей самса бар ғой анда. Қойыңызшы. Ананың чоткей ғану деген ойбай. Көресің бі? Оны әлгі айтып берген жұрып бер дейтін бе? Жүрсеніш, жүрсеніш. Ана самса бүкіл Қазақстан бойынша жоқ қой. Айтпақшы мұнау бізің орыс театры. Ал тамақ дайын болады. Әзірше шайдан ала тұрыңыздар, ұялмаңыздар. Ой, біздің айғаным шайды өлтіреді. Шайды да тамақты. Тамақты өлтіргенде міне результат. Шайдан ала. Сенде мақтай береді кезің. Жөн жоқ. Шайыңыз балдай. Рахмет, рахмет. Шайдан алып отырыңыздар. Марат, сіз бұған дейін немен айналысушы едіңіз? Нұрсұлтанда жеке бизнес бар. Ашып кетте қайдан жүрсіз? Жеке шаруаларым келіп қалып қойдым. Оларды бір жөнге келтірген соң қайтам. Күлгеніңізге қарағанда жүрек мәселесі сияқты. Айғадын, сұрақтарын көйіп кеткен жоқ па? Тамақ не болды? Кешіріз. Асеке, тауабе, бәрі жақсы. Сіз өзіңіз немен еңізсіз? Мен ба? Мен қайырымдылықпен айналысам. Жалғыз басты аналарға көмек көрсетем, азық түлігін алып берем, жағдай төмен жанұяларға. Вот, солай. Біздің айғаным күніне бір адамы көмектеспесе бас ауырады. Сен неге сөйтесің? Не болды? Мен бірі сөйлескісі келсе, неге сен мен кемсітесің? Мен жұмысымды жоққа шығарып? Ах, не? Менің ойымша өте тамаша шешім. Қазір біздің елімізде шешімін таппаған әлеуметтік мәселелер жеткілікті. Міне. Сондықтан, не сіздің ойыңызды қолдай? Егер де қаржылай мәселесі туындап немесе қиындап жатса, мен ақ көмектесейін. Өлер жұмба? Есінің ғой Асқар? Маған Асқар қайрымдылық қорын ашып берем деген ғой, Абылайды көмектесем деген. Бірақ Абылайдың қазір қолы тимей жүр, махаббаттан бас айналып, аспанда ұшып жүр ғой. Абылайды көптен бері танисыңдар ма? Бала күнінен екеуміз доспыз. Мынандай жігіт.
мейірімді, еңбек қор. Күшті қыз кездескенде қандай қуаныштымын мен, наконец-то ғой. Мұртына қарамастан. Қошсың өмін мұртын. Кімді айтып отырсыңдар? Кім ғой, Дина, жаңадан келген қызметкеріміз. Абылай оған естісіз ғашық қой. Түт-түт өтеш, ана біздің Абылай үркіп қашып кетіп жүрміз. Түт-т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 үт-
Тағы бір рет. Ай, дұрыс. Тамақ. Е, мен барып қарап келдім, а, тамақ. Тамақ. Күйіп кеткен жоқ бе? Жоқ. Жасылан темек тартып жатыр ма? Бізге жаңадан басшы келді. Қайдан келді? Асқар компанияның жартысын сатып жетті. О? Соны? Енді бізде бір емес, екі бастық бар деген сөз. Бірақ бар ғой, ана инвестор маған ұнаған жоқ. Түрі бір түрлі суық па? Оның түрінде ең бар, ең басы адамгершілігі жақсы болса болды емес пе? Әрине. Бірақ енді жүзі жылыдан түңілме деген бар ғой. Қазір берем жаным. Ол деген сөз түсі суықтан қорық деген сөз емес пе? Ой, сайбер апай, осы сөздерді қайдан тауып аласыз? Енді айтпақшы, Дина ауырып қалған еді. Не болды екен? Оған не болды? Білмеймін, бағана аяқ астынан ауырып тұрмын деп шығып кетті. Артынан Абылай кетті. Хабарласайыншы. Мазалама Абылай кетсе. Бірден осы хабарын беретін еді ғой. Уайымдаудың қажеті жоқ. Бір. Мүмкін сенікі де дұрыс шығар. Ойын ойнап, тамағын ішпей қалады қазір енді. Тамағын ішпей қалады. Қандай анадан туғансың ерген. Негізі кетіп қалғым келген. Абылай болмаса білмеймін. Түсінбедім. Марат біздің жаңа инвестор. Мен бұрынғы жігітім. Мына Марат па? Е. Ол мына жаққа бекерге келген жоқ. Компанияны да әдейі сатып алды, мен білем. Ар жағында бір ой бар, және жақсы ой емес. Кетпегенің дұрыс болды. Жұмысыңды жалғастыр. Жоқ, не үшін сен кету керексің? Сабира, мен онымен бір жерде жұмыс істей алмайды екен. Енді екеуің қол үзіп кетсеңдер, жүрмейтін болсаңдар. Сенің жұмысы мен оның қатысығанша? Жоқ, бірақ қарашы, иә? Біздің компанияға кеп, тым болмағанда инвестор болған. Сен неменеге ашуланып отырсың? Жоқ, қандай адам? Жарайды, маған не? Декораторлардың эскизін бере салшы. Бонжур. Сәуле, сәуле, сәуле. Бүгін нағыз сәуле болып тұрсың. Шуағыңды шашып. Мынау саған. Күшті, қайдан бұрып қойдың, шоколад жақсы көретінді. Білемін, сен де сұлу қызға күніге шоколад беруге болады. Ұялдыңыз ғой. Ұялма. Дина келсе, маған кіріп шықты. Жарайды.
Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалям. Бағдыныма ренжи қоймасын, орның дау болды. Жо-жо-жоқ, отыра бір, ештең етпейді. Көңіл сиса, бәрі сият демекші. Мен кабинетім әлі дайын емес екен. Жасұлан, менің ұлым. Маған көмектес жүр жұмыстарыммен. Әрайсың, көп кішкенде болып тірлікке арасқаның жасы екен. Мен кішкентай емеспін. Әрине. Жігіт екен көрініп тұр. А, Дина? Қайырлы таң, Асқар мырза. Сәлем. Жұмыс жайлы жеке сұрақтарым бар еді. Әрине, мен барып цитаделді көріп қатайын, е? Асеке. Балаңыз. Жасұлан, жүр. Бірге барып қайтайық. Сәуле. Да. Мараттың кабинетін срочно дайындаңдар. Дайындап жатырмыз? Срочно дайындаңдар. Жақсы. Сәулем, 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 сәулем. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Баз деген көңіл күйі қоншына түскеп тұр. Иә, сол көңіл күйі жоқ, мен алады ғой үшін. Не, Дина келді ме? Ол Марат Сәбетұлымен сөйлесіп отыр. Бірге болып қалды ма? Жоқ. Мен өзімде болдым, ә? Давай. Жүрек. Дина, сен өте дұрыс шешім қабылдадың. Мен бастаған жұмысымды жарты жылда қалдырмаймын. Өте орынды. Бұл жоба аяқталғаннан кейін жұмыстан шығам. Оны енді өзің білесің. Мен сенің жұмыстарыңа мүлде араласпайтын болам. Келістік пен. Түсінгеніңізге рахмет, Марат мырза. Нағыз кәсіби маман ретінде жұмыс істейміз деп ойлаймын. Сәте. Былай. Ау. Не болды? Іштеңе. Көші сені білем ғой. Сонша салың соға кетіп. Сәбира, мен... Мен ойымда отырым. Мәселе? Мәселе сол. Анау шаш өзім еркек сымақтың Динада несі бар? Не жарымыз бар? Мен жұмыспен шақырған шығар. Дина да кішкентай қыз емес қой. Өзің қорғай алады. Ол оның бұрынғы жігіті. Өтемена бұрынғы. Ұмыт оны. Махаббатың үшін күрес. Динаны шынын атсаң, оған сен күт оны. Соғысқа кеткен жоқ көп күтетін. Анаға жағын сындырам бар ол. Абылай, сен қашан келдің? Кім, қайда? Не үшін? Бәрі жақсы, не? Сен қашан келдің? Жаңа ғана. Бәрі дұрыс па? Иә, жаңа бастыққа жобаны түсіндіріп келдім. Көмек керек болса айт. Иә, иә, егер жаңа бастыққа бірге келдің болса айт, үшеуіміз бірге кіреміз ғой. Мен Асқарға кіріп шайын қазір, ә? Қысаш. Толқынындай бюро-бюро шаштарың. О, Асқар, шашың құтты болсын. Қалай жағдай? Тағың құтты болсын. Рахмет. Асқар қайда? Жұмыстарымен шығып кеткен.
Жарайды онда, кейін соғырмын. А бұлай тұра тұршы. Динаны жайына қалдыр. Түсінбедім. Түсінбейтін несі бар? Дина екеміз бір бөлмеді сүйеміз. Қазір ол маған ренжірлі, бірақ бұл ұзақ қайымыз. Қойш. Жалпы бұл жағынан Дина өзі қабардар ма? Онда шаруан болмасын. Просто. Шатағы болмасын өзім білем. Кешіріңіздер, абылай кеттік бе? Нақұрыс. Сау болыңыз. Шу болмас. Бізде Дина күтіп отыр. Қаласа бұл жобанды да аяқтайын деп қалды, ға? Иә. Екемізден зор команды шықты ғой. Екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды дегендер. Бекер әңгіме. Бекер. Иә. Ертең тендерді ұтамыз. Беймарал. Беймарал. Өйткені біздің жобамыз зың ғой. Зың. Я, бұл мен біздің ең өзің жоба. Ертең беймарал ұтамыз. Кеттік бі? Екі ғашық қол ұстасып, кетіп барат Шымкент кеттірі тұм-там-тұм-тұры тұм-там-тұм. Сәуле. Дәулет. Қалың ғой. Күшті. Не жесін? Білмейм. Сіз не жесеңіз, соны жей берейін. Сәуле, бұлай жасайық. Сіз бізді қойып, сен дегенге көшсек, қалай қарайсың? Мә, онысы ұңғайсы болатын шығар енді. Сіз мен бастығым дегенде, шілей оя кетпек қойық. Онда бұлай жасайық. Екеуміздің арамызды сен дей берейік. Дәлем? Жәрі? Даяршы, бізге фирмалық тағамдарыңыздан екеуіз. Бірақ кухнясы мощын әлі. Қазақстанда бір де бір қала жетпейді ғой бізді. Асқанасы деген бізді. А, мені Лағманның құлағында ойнайтын Майра деген мен болам. А, сол сіз ба? Шымкент жұла батыр ғой. Ал, керемет енді Лағманы. Келі батыр. Мәні Лағманның етін ай. Бізде Абылай мен Асқар еті жақсы көреді дейін. Баяғыда ауылға алғаш көшіп келгенде, Абылайдың анасы күнде ет асатын. Шіркін, сол кездерді ойлашы. Қандай керемет кездері, шіркін. Молшылық қой, молшылық. Енді біздің балалышақ қазіргілерге қарағанда сәл басқашыла өтті. Интернет, смартфон деген бәле болған жоқ бізде. Тек анау үйде телефон болатын еді ғой? Үйде телефон. Қабарласқан кезде үлкендер көтерсе болды, шаруан бітті. Ой, бай, айтпақ қыздар қазы ондайсында. Әкесі, мамасы көтеріп қаса, басқа біреу адын атын айтып көтесің бе? Серік тұмала ма деп жатасын? Сосын магнитофонға ән жазатын бетін. Иә, ректі басқайтық. Ол өзің кластасың, кішкентай ғана ауылда бірге тұрасың, бәрі бірін-бірі білет. Ана жерде аты жөніңді, адресің, түгел сұрай, жазып бересің ғой, ұялмай. Сенде дәді өттер антен тұрлайтын бетіндерім. Серкіне жағына қарай бар, серкіне жағына, оңға қарай, еті оңға қарай бар, не болады мен сендерді? Мен бет түрді ғой. Сосын ана, білесің бі, Весна, сосын Рекорд, 220 дейтін телевизорлар болды. Бірдегі тауы боласың, әй, шіркін. Қазір рахат, ә? Майра.
Дәмді ба? Зор ма? Қас болсын. Майра, лағманды жайған кездеші. Деп, деп. Өлдер жайдыны. Шынмен? Ай, Нұржан, сенің жолың болған екене. Молодец. Молодец. Молодец, Майра. Мынан адам жазайдың сезім, мен білім. Әй, балам. Шешіңе айтқы жүрме, е? Е. Балам, қалайсындар? Бітті. Айрылда кем орынан? Е, кет бар е, бұрын. Айтпайдысың мұғым? Қалай айрыл? Айрылған жоқтың. Анам Мараттың кабинетті дайын емес, сол уақытша менің кабинетінде отыр. Е, ол неге сенің кабинетінде отырады сонда? Өзің кабинетті дайын болмаса, құжаттарға қол қоймайды деп өзің айтып едің? Сол, Айқаным! Е, адам басын қатыра беріңдерші. Шай шекші, ана бала таңертеңнен бері тамақ жеген жоқ. Неге осы бір дебе болса маған айғайлап шығасың сен? А? Мен саған жаным ашығаннан айтып отырмын ғой оның бәрін. Вот көресің бар ғой, вот осыдан көресің, Айқаным, сен айтты дейсің, ана бәле бар ғой, ана түйіп алған шашымен бар ғой, түрінде тұр жаман екен, адам емес анау бар ғой, бәле бүлдіреді бір. Әдес дейсің, ә? Есен, әдес дейсің, ә? Апты, маған шаш тұралды кештенген, шаш деген сөзді айтпамдар. Чай қойасылайын бар. Ас болсын. Бірге болсын. Сәуле. Сен білесің. Мен Шымкентке жақында келдім. Сондықтан ешкімді танымайым. Ешкімге сене алмайым. Әңгіменің тоқетері сенен көмек сұрайын деген. Сіз мені де танымайсыз ғой. Сені бір көргеннен, Сәуле, саған сенуге болатынын сезді. Оның сені рас, маған сенсеңіз болады. Маған кеңседе көзім, құлағым болатын, бір сөзбен айтқанда бас көз болатын адам керек. Әсіресе Абылай мен Динаның не істеп жүргенін айтып отыр. Оля, олардың ғана қатысы бар. Бұл маңызды емес шығар, бірақ мен Абылайға сенің кіремін. Жоға, кім-кім Абылайға сенсеңіз болады. Ол ең адал адам. Бірақ адамның аласы ішінде деген. Сәуле. Егер де сен маған көмектесетін болсаң, мен сені болашақта Нұрсұлтанға алып кетем. Менің компаниямда жұмыс істейсің. Рас айтасыз ба? Мен Астана деген менің арманым ғой. Келсем. Олай болса, менің жанымда болсаң, өкінбейсің.